Есен сіздерме, Абдалы Өмет, Қайрылтан барша қазақ елі сіздермен сағат тілі 9:00. Мен Мөлдір және Үмітжан сіздермен қайта қуана қауышудамыз. Я құрметті көрермен, баршаңызға қайырлатан. Аралап атқан таңдарыңыз жақсылыққа толы болсын. Дендеріңіз қуатты, күндеріңіз шуақты өтсін. Я Үмітжан, бүгінде мне қараша айының 8-ші жұлдызы күн біртіндеп суытып келеді, иә, күн суық, сондықтан да құрметті көрермендер, әрдайым жылы жүріңіздер, ауырмаңыздар, өздеріңізге бекем болыңыздар. Өйткені алда қыс келе жатыр, иммунитетті барынша жақсылап енді дәрумендерге байытып алу керек, сондықтан қыс мезгілі де сәтті өтеді. Алайда Өмітжан, өзің қарап отырсаң, қазіргі ауа райы да тіптен бір жылы, иә, сонша бір суықтықты көрмейсің, иә. Есімде бұған дейінгі осы қараша айында нағыз қақаған суық тұратын жаңбырлы күндер, жел, сонымен қатар күнді біртіндеп суытатын және де қар болатын осы қараша айында. Ал бүгінгі таңда былайша айтқан кезде климат та өзгереді ғой, әлі де күн жылы, сондықтан жылы күндерді де сіздер пайдаланып қалыңыздар, далада таза ауада серуендеңіздер, десе де жылы жүруді ұмытпаңыздар. Я құрметті көрермен, күздің салқыны сіздерді тоңдырмасын. Ең бастысы керемет көңіл-күйде біздің бағдарламаны тамашалап күндеріңізді керемет бастасаңыздар болады. Жаңа күн ақпаратты сазы бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Әдеттегідей қазір бізде музыкалық үзіліс, кейін бағдарламамызды әрі қарай жалғастыратын боламыз. Досым, көңілісің ғо? Көңілі болмағанда ше. Банктегі шөттен машинадан айылып отырым. Тоқташ, ең соған көңілді боласың ба сен? Үйдегілер немере сүйгім келеді. Келін алып келмесең осының бәрінен айырыласың деп отыр. План орындалды. Молодец. Кеттік па? Қайда? Қызға. Кетсек кет, досым. Кеттік. Орымды қыз қара көзді ақ маңдай, тәтті қылық ақ биелін сүйгенім. Төре Ғали төре әлі айтқандай, енді менде қазақ қызға үйленем, сол қылықты тәтті қызға үйленем. Қуаншақтан жарасады күлгенің, жарасады күлдей жайнап жүргенің. Жалт-жұлт еткен қара көзі жарқылы, көрсетеді өжет қызын қазақ халқының. Бұрым етіп үрген қара шаштары, көрсетеді беріктігін дәстүр салтынан. Сол үшін де қолай сүйдім сені алтынан. Жаса жайна абыройы қазақ халқына. Бұрымды қыз ақылына көркі сай, ұлтымыздың абыройы өзіңсің. Иман иба әдеп пенен салтқа бай, ақ тілеулі әжелердің көзісің. Сол үшін де қолай сүйдім сені шын. Қуаншақтан жарасады күлгенің, жарасады күлдей жайнап жүргенің. Жалт-жұлт еткен қара көзі жарқылы, көрсетеді өжет қызын қазақ халқының. Бұрым етіп үрген қара шаштары, көрсетеді беріктігін дәстүр салтының. Сол үшін де қолай сүйдім сені алтының. Жаса жайна абыройы қазақ халқының.
қыз нағы жігіт жүрек қалауы. Олы елдің ұрпағының ертең анасы. Сондықтан да биік ұстабардың жалауын. Өсір ұрпақ болар елдің ертең панасы. Намыс тұл қыз болар елдің ертең панасы. Қуан шаттан жарасады күлгенің, жарасады күлдей жайнап жүргенің. Жалт-жұлт еткен қара көзі жарқылы, көрсетеді өжет қызын қазақ халқының. Бұрым етіп өрген қара шаштары, көрсетеді беріктігін дәстүр салтының. Сол үшін де құлай сүйдім сен алтыным. Жаса жайна абыройы қазақ халқының, жаса жайна абыройы қазақ халқының. Құрметті көрермендер, сіздерді тамаша көңіл күймен біз хабарымызды бастаймыз. Осы ретте біздің бүгінгі тақырып цифрлық Қазақстан деп аталады. Мектеп демалысы күндері Елордада Қазроба спорт 2022 спорттық робототехника чемпионатының республикалық финалы өтті. Чемпионат 2016 жылдан бастап жыл сайын тұрақты негізде өткізіліп келеді. Биылғы іс-шарада 17 өңірден 131 оқушы қатысты. Қазроба спорт чемпионатында мектептердің барлық түрлерінен колледждер мен жоғары оқу орындарынан робототехника мектептерінен, техникалық шығармашылық орталықтарынан, сонымен қатар жас техниктер станцияларынан қатысқан болатын. Ауыл мектептерінің оқушылары мамандырылған лицейлер мен Назарбаев зияткерлік мектебі оқушылары да бақ сынасты. Осы ретте шаһарымызда Катаев атындағы оқушылар сарайының робототехника клубының тәрбиеленушілері Зарина Тұрғанбекова мен Амина Аманболова биатлон санатында жарысқа қатысып, жүлделі бірінші орынға ие болды. Шараны ұйымдастырушылар Қазақстанның спорттық және білім беру робототехникасы Қазроб Федерациясы республикалық қоғамдық бірлестігі. Осы ретте жеңімпаздар біздің арнамызға қонаққа келді. Қайырлы таң. Қош келдіңіздер бізге. Қош келдіңіздер. Таңғы көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы. Тамаша. Көрерменмен таныстырып өтсек, Қайрат Сұлтаналинов Катаев атындағы оқушылар сарайының робототехника үйірмесінің жетекшісі. Сонымен қатар біздің бүгінгі жеңімпаздарымыз, иә, Амина Аманболова, оқушылар сарайының тәрбиеленушісі, және де Зарина Тұрғанбекова, дәл осы оқушылар сарайының тәрбиеленушілері. Жеңістеріңізбен құттықтаймыз, қыздар. Рахмет. Тамаша. Енді Қайрат мырза, өзіңіз толығырақ айтып өтсеңіз. Осы демалыс уақытында өтті, иә, күзгі демалыс уақытында. Иә. Күзгі демалыс уақытында өтті. Екісі мен бесінің аралығында. Негізі сайыс үші күні өтті. Марапаттау рәсімі төрт өтті. Үші күні Қадыр Мырзалиев атындағы Бино мектебінде өтті Астана қаласында. Сайыс таңертең 9-дан басталып, кешкі 5-6-ға дейін жүрді. Үш раундтан тұрды. Енді мен қыздарым биатлон санаты бойынша қатысты. Ол үш раундтан тұрды. Оқушыларым бірінші турда жақсы көрсеттін нәтижелер, және екінші-үшіншіде орташа көрсетті. Бірақ негізгі қорытынды бойынша ең жақсы нәтижені алады. Сол ең жақсы нәтиженің арқасында біздер бірінші орынға ілігіп отырмыз. Жеңіске жеттіңіздер, иә? Осы ретте көрермендерге биатлон деген қандай жарыс түрі, соны түсіндіріп өтсеңіз. Биатлон дегенде енді бұрада роботтар датчиктерін көмегімен қара сызықпен жүреді. Сосын алдында тұрған кедергілерден айналып өту керек болады. Одан кейін нысаналарды тауып, оларға дәл тигізу керек. Нысаналар қағаздан жасалады, қорап ретінде, тік төрт бұрыш ретінде. Ал кедергілер олар кәдімгі банка, немесе оны 3D принтерден де басып шығаруға болады. Керемет. Цилиндр түріндегі со. Және бұрадай қиын, әр не сайын, әр түрлі кедерілер. Мысалы, қара линияның бойымен келе жатып, алдында мұнанда ерек-ерек сызықтар болады, солардан шатаспай өту керек.
Одан кейін қара линия дегенде не болады? Брод кейтін жер бар, онда уже қара линия, ақ линия қалысады, а жан-жағы қара болып кетеді. Содан да робот қателеспейді, дүзіп өту керек. Нысана да әр жерде әр түрлі орналасады, әр тур сайын оны несін орналасу орындарын ауыстырып отырды. Мысалы, бірінші кезеңде ол егерде жақын тұрса, екіншісінде алыс тұруы мүмкін. Солай. Үш нысанаға дөп тигізу керек еді. Жалпы өзіңіз қалай оқушылардың қатысқан жұмысы, сізге күніңізді әрине қуантады, иә? Орнымен келіп отыр. Жалпы өзіңіздің жалпы конкурс көңіліңізден шықты ма? Иә. Ойдағыдай өтті, иә? Иә, ойдағыдай өтті деуге болады. Тамаша. Енді біздің жеңіп... Үміттендік, армандадық, сол бірінші орын аламыз, соған үміттенейік деп. Иә, жұмыс жасадық. Шүкір, сол жетістікке жеттік сол. Бәрекелді. Енді біздің ардамызға келіп отырған жас жеңімпаздарымыз Зарина және Амина. Сіздердің көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Күзгі демалысты сәтті өткіздіңіздер, иә? Демалып жатпай, десе де өздеріне бүгінгі таңда қызығушылық танытып отырғанымыз, робототехника бойынша жарысқа түсіп, жеңімпаз атанып отырсыз, сіздерді құттықтаймыз. Ал енді өздеріңіз айтып өтсеңіздер. Нешінші сыныпта оқисыздар? Алтыншы. Алтыншы сыныптан бастап осындай жарыстарға қатысып жүрсіздер, иә? Жалпы осы ретте сұрақ туындайды, осы роботтарды қыздар өздері жасай ма? Әлде жарысқа қатысырам? Мына роботтарға ма? Бұл таныстырылым роботтар ретінде мен алып келдім. Негізгі жарысқа қатысқан роботтар ол басқа. Бізде өзі роботта жарысқа дайындаймыз ба, сосын оларды бұзып отырамыз ғой. Ниеттедім. Жақсы, бәрекелді. Өзіміздің сұхбатымызға ойыссақ, Зарина, осы конкурста, байқауда, енді сіз қалай өзіңіздің көңіліңізден шықты ма? Қалай өтті жалпы конкурс? Жеңіске жеттіңіз бе сіз? Қиын болды. Оңай болған жоқ, иә, жеңіске жету. Екеуміз қыз болдық. Бірінші рет республикада бірінші орын алдық. Тамаша, құттықтаймыз. Екеулерің, қыз балалардың екеулерің ғана болды ма? Иә. Көбі ер балалар болды, иә? Жақсы, десе де орынды өздері қан жағасына байлапты. Бұлар 10-14 жас аралығындағы неде қатысты ғой, санатта. Онда, иә, бұлар жалғыз топ болды қыздар арасында. А жоғары санатта тағы да бір топ болды. Қарсыластары қан жақтан болды? Қарсыластар әр өңірден болды. Барлығы несің қатысып шықты, иә? Барлық Қазақстан өңірінен болды. Қыздар, Амина, ал неше жасыңыздан бастап айналысып келесіз осы робототехникамен? 10 жасымда. 10 жасыңыздан бастап, иә? Бүгінде неше жыл болды? 11. 11. Бір жылдың көлемінде, бір жылдың көлемінде міне ұстазы, иә? Жақсы жетістіктерге жетіп жатыр, иә? Оқушыларыңыз. Ал Зарина, өзіңіз? 6 жыл. 6 жыл. Иә. Тамаша. Керек. Жалпы осы робототехника деген қызығушылық неден пайда болды? Алғашқы лего ойындар деп айтып жатыр ғой содан ба? Неліктен робототехника? Робототехника үйренгісіне қалай келдің? Иә, қалай келдің? Кім түрткі болды? Жақында айта ғой. Зарина немесе Оляна болды, иә, Амина? Зарина, саған жалпы осы роботқа қызығушылық қайдан туындады? Иә, 6 жыл бойы қатысып келеді екенсіз. Бірінші сыныпта барлығына бардым. Ай, микрофон жақынсай. Робототехника ұнады. Иә, керемет. Осы ретте Қайрат мырза, сізге сұрақ қойғым келеді. Жастар тарапынан, оқушылар тарапынан осы роботқа қызығушылық жоғары ма? Иә, қызығушылықтар бар. Балалар енді қызығады, бірінен құрастырып өздері соны жүргізіп көргісі келеді. Енді әр баланың көбі қызығады, бірақ кейбірлері соңына дейін бармайды, сол жері бар. Абылай қызығушылықтары мол оқушылардың. Бір осындай жұмысты қанша уақыт аралығында жасап шығаруға болады шамамен? Егер де оқу барысында болса, онда әртүрлі конструкцияға байланысты роботын. Егер де базалық робот болса, онда ол 20 минут, жарты сағат. Егер де күрделі робот болса, ол 1 сағат, 2 сағат көлемінде. Ал сайысқа дайындалатын кезде, оны біз бір ай құрастырамыз ба, бір жұма құрастырамыз ба, ол роботтың конструкциясына байланысты. Тапсырмаға да байланысты, қандай тапсырма кетен. Кейде біз болады, сайысқа дайындалған кезде роботты бір рет емес, бір үш рет, төрт рет бұзып қайттан құрастырып жатамыз. Қосымша бір емесін қосамыз, бір жер ұнамайды, оны алып тастап қайттан жасаймыз сол сияқты. Жұмыс жасауға тура келеді десе. Жақсы, бүгінде үйірмеге қанша бала келеді шамамен? 55. 55. Осы ретте жалпы сіз өзіңіз осы роботты қалай үйрендіңіз? Жалпы бұл жаңа дамып келе жатқан сала ғой?
Мен өзіме келетін болсам, 2016 жылы Назарбаев зияткерлік мектебінде курстан өттік, 2 жұмалық. Содан басталды. Одан кейін де тағы да әртүрлі семинар, курстардан өттік. Біліктілігіңіз артып отырасыз. Иә. Жалпы, мен ойымша, мүшан, біз мейманымыз келіп отыр. Жалпы, бүгінде оқушылар осы робототехника деген қызығушылығы мол секілді, иә? Иә. Енді қазіргі заманның талабы осы ғой. Информатика, цифрлық даму дейміз сол. Керемет. Жақсы, тамаша, ендеше біз осы сіздердің құрметтеріңізге және жеңімпаз қыздардың құрметтеріне сұхбатымызды әсем әнмен өрнектесек, кейін студиямызға оралып, сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Ал құрметті көрермендер, эфирден алыстамаңыздар, арнада әсем ән. Мен тағы да сені ойлаймын.
Я құрметті көрермендер, жаңа күн ақпаратты сазды бағдарламасы жұмыстарымен қарай жалғастырады. Бізді бүгінгі тақырып цифрлық Қазақстан деп аталады. Осы ретте робототехника саласында бағын сынап, республика көлемінде өткен додада жеңіске жеткен оқушылар мен ұстаздар біздің арнамызға келіп отыр. Егер де біздің меймандарымызды танып біліп отырсаңыздар, хабарласыңыздар, құттықтаңыздар, таңғы тілекті жолдап қойыңыздар. Тікелей байланыс нөмірі 33 90 35. Ал біз сырлы сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Енді Қайрат мырза, осы ретте айтып өтсеңіз, жалпы бүгінде балалардың қызығушылығы мол дейсіз, бұл салаға. Болашақта осы хобби ғой енді, бүгінгі таңда, бос уақытын тиімді өткізіп, өзінің бір жаңа қырын меңгеріп жүрген оқушылар, болашақта осы сала бойынша өзінің мамандық ретінде пайдаланып, болашағын жалғастыра ала ма? Енді жоғары оқу IT саласына бет бұруға болады. Өйткені біз құр конструированиямен айналыспаймыз. Онда программалау бізде болады. Дизайн не баршы? Дизайнды енді көп айта алмаймын. Біз көбінесе, өйткені менде спорттық бағытта қатысамыз, онда енді бағдарламалауға нету керек болады. Көбірек көңіл бөлем мен. Сол бағдарламалау. Мысалы, біз Легамен қатысақ, онда Леганың өзінің бағдарламалау тілі бар. Ал егер де Ардуиномен жұмыс істейтін болсақ, онда енді C++ тілінде бағдарламалау керек болады. Енді болашақта өздеріне, егер IT-ға түсетін болсам, балалар көмегі тиіп қалуы мүмкін. Бұрада енді баланы біз логикасында дамытамыз, сол программалау бойынша қалай ойлану керек дегенде сол сияқты. Жақсы, бәрекелді. Енді бүгінде сіздің тәрбиеленушілеріңіз, енді осы облысымыз намысын қорғап, жеңіс тұғырынан көрініп отыр. Қабылдау қалай өтті? Бұған дейін өтініш білдірдіңіздер ме, немесе қалай өтті? Іріктеу кезеңі болды ма? Иә, іріктеу кезеңі болды. Бұл сайыс өз жылда өтеді. Жылда алдымен іріктеу кезеңі өтеді әрбір облыста. Сол бізде іріктеу кезеңі осы жазда болды, маусым айында. Сол кезде сол іріктеу сайысына қатысып, онда да біз бірінші орын алғанбыз. Республикалық кезеңге сол облыста бірінші орын алғандар ғана қатысты. Жақсы, бәрекелді. Енді мүмкін көрсетесіз, жан? Иә, барша біздің көрермендерге де қызық деп ойлаймын. Біздің студияда осындай керемет роботтар тұр, және де оларды біз қазір жұмыс жасай аламыз, олармен бірге. Иә. Жұмыс істеуге болады. Мынау Ховис роботы. Қалай аталады? Ховис. Соны көрсетейін деп алып келгенбіз. Таңғы жатты ғой. Бұл сіздердің үйірмелеріңізде жасаған дүние, иә? Иә. Оқушылардың қолымен. Құрас жинағанда, иә, бірге жинадық, бағдарламағанда да бірге бағдарламадық. Қандай бәрекелді, тамаша. Осы ретте де видеоға түсіріп алайық, иә? Әдемілеп. Тағы да қойын ба? Жетем. Қойыңыз, иә, артық етпейді. Осы ретте хоббис деп жатырсыз, иә? Роботтың бағдарламасына байланысты хоббис деп аталды ма, әлде өздеріңіз солай шештіңіздер ме? Бұл робот өзі солай хоббис деп аталады. Корея, иә, өндіруші Кореясы. Ховис лайт. Бұл 16 мотордан тұрады. Әрбір несін қолын, аяғын қозғату үшін мотор. Иә, керемет. Иә, өте жақсы жұмыс атқарады. Сонымен қатар? Дипломдарды көрсетейін. Иә, әрине. Жетістіктеріңіз, иә? Мынау осы жолы міне барып алған дипломдар. Сайысқа қатысып. Иә, ұстап тұрсаңыз болады, кішкене ұстап тұрыңыз, өйткені біздің көрермендерге нақты көрсету үшін мінекей құттықтаймыз. Қыздардың жеңісі, иә? Қыздардың жеңісі, иә. Ал мынау Лего базалық робот. Оны осымен ең басында үйренеміз. Программировать етіп, бұны өзінде де, мына модульдің ішінде де программалауға болады, компьютер арқылы программалауға болады, және телефон арқылы басқаруға болады. Керемет. Телефон арқылы да басқаруға болады. Жақсы, Үмшан, қыздардан сұрасақ енді. Қыздар, болашақта кім боламыз?
графический дизайнер. Керемет. Сізді міне, болшықты дизайнер енді. Бүгінгі таңда сондай бір жақсы беделді мамандардың бірі ғой. Сұранысқа ие деп айтар едім. Сұранысқа ие, өйткені барлығы, мысалы, Қайрат мырза өзіңіз айтып өтсеңіз де, осы цифрлы Қазақстан қарқынды даму үстінде бүгінгі таңда. Не сіздің тәрбиеленушіңіз бүгінгі таңда өзінің болашағын бүгіннен бастап ұштастырып отыр. Тамаша. Ал Әмина өзің кім болғың келеді өскенде? Әзірше білмеймін. Әзірше білмейсің. Жақсы. Осы ретте жалпы сіз осы робототехника пәнінің мұғалімі ретінде айта өтсеңіз, осындай роботтарды жасау үшін адамға қандай қасиеттер бойында болу қажет? Себебі бұл шыдамдылықты, әр нәрсені ұқыпты болу қажет қой, иә? Сол жөнінде айта өтсеңіз. Иә, ұқыптылық керек бұрада. Өйткені ұқыптылық, логика дегендей, сосын шыдамдылық дегендей. Өйткені кейбір дүниелер шықпай жатады, оны шыдамдылық, ізденушілік керек қасиет. Өйткені кітапты оқисың, қазіргі кезде көбінесе интернеттен ғой, сол интернеттен іздеп, ана жерден мына жерден қарастырып, сол мен роботымды осылай істесе деп сол ойластыру керек болады. Ізденімпаз болу керек қой, еңбекқор болу керек. Түсінікті. Енді бүгінде сіздің оқушыларыңыз әрдайым осы додаларға қатысып жеңістен көрінеді, иә? Жалпы оның сыры неде? Жалпы тыңғылықты жұмысына арқасында ма, немесе оқушылармен енді болды ғой ұстаздың арасындағы тығыз байланыстағы жұмыстың арқасында ма? Иә, сол. Алдағы барлығымызда оқушыларда өзіңізде бір мақсат жеңіспен оралу, иә? Иә. Мен егер де бәрі де оларға көп айтқанымен сайыста ол оқушылардың өзіне байланысты. Өйткені сайыстар бетпе-бет ол өздері ғана болады, мұғалімдердің ешқайсы қасында болмайды. Және де біз мысалы мында дайындалып робот мын жақта 100% орындағанмен, ан жаққа барғанда ан жақта уже басқа мекеме, жарық басқаша түседі, ол датчиктарға бәрі әсер етеді. И оның сұрады балалар сол баптай алу керек сол жақта. Программасын өзгерістер енгізе білу керек. Егер де оқушылар дайын болмаса, ол жеңіске жету қиын болады. Кейде енді неге де байланысты, баққа да байланысты. Бақ шаба ма, бап шаба ма? Иә, ол да баршылады. Сонымен қатар енді байшылтқан кезде техника ғой, оның тілін де білу керек, иә? Бір жүрмей қалатын сәттері болады, ол қанша оқушы дайын болады. Болды. Осы сайыста да болды, сайыстың ортасында, үшінші раундта келе жатқанда бір деталін түсіп қалды, шығып кетті. Сол сияқты. Өздігінен, иә? Иә, өздігінен болады енді. Тез қозғалғаннан сондай сияқты. Елі абайсызда болған, қарамай қалдық сол сияқты. Әртүрлі болады. Басқа командаларда болды мысалы. Робот істеп тұрды дайындық кезінде. Енді раунд басталған кезде робот алады, істемей қалады. Бала қатты ренжіді. Ол роботты қайтадан алып өз орнына барып отырады. Тексеріп кетті, ол кезде істеп кетеді. Түсіндіре алмайсың, бірақ сондай жағдайлар болып тұрады. Датчиктар кейде істемей қалады. Бұл техниканы айт, техника. Тек оқушыға ғана байланысты емес дейсіз ғой, бұл ретте жұмысы маңызды. Түсінікті. Иә, осы ретте Мөлдір ханым, жалпы робототехника дейтін пән бар екенін осы жақын арада ғана білдім. Себебі бізде цифрлық Қазақстан дегенде ең бірінші ойымызға не келеді? IT ақпараттық қозғалыс, яғни сол информатика пәні. Мектепте біз барлығымыз информатика пәнін ғана оқыдық, иә? Ал робототехника деген пән осы жақын арада енгізілді, иә? Қателеспесем, осы цифрлық Қазақстан бағдарламасы құрылған кезде осындай ерекше бір пәндер жаңадан қосылған болатын. Жалпы осы сіз робототехника саласына қалай келдіңіз? Өзіңіз кішкентайыңыздан қызығып бедіңіз, әлде сол бір информатика пәнін оқып кейінірек осы салаға келдіңіз бе? Иә, екінші нұсқа сол. Негізгі мамандығым информатика мұғалімі. Мен сол мектепте информатика мұғалімі болып жұмыс істеп жүрген кезде осы 16 жылы жаңа айтып кеттім, Назарбаев зияткерлік мектебінде семинар болды, 2 апталық. Сонда робототехника бойынша үйретті бізді, содан бастап қызығушылығым арта түсті. Осы салаға деген, иә? Оқушылармен бірге жұмыс істеп, әртүрлі сайыстарға қатысып, әртүрлі роботтар жасап, осы салаға қызығып кеттім. Бәрекелді. Сонымен қатар оқушылардың тарапынан да кері байланыс бар. Мысалы, қандай додаға қатысқанда орын аласыздар, иә? Жеңістен көрінесіздер. Әрине, ол да алдағы жұмыстарға үлкен мотивация ғой. Жеңіс те, жеңіліс те, ол бәрі де.
Барлығын қабылдаймыз. Иә, барлығын қабылдаймыз. Өйткені әр сайысты жеңе бермейсің. Бір күш атасын танымайсың дейді сол. Бүгін жеңдік, ертең жеңілді. Басқа да қарсыластарымызға орын беру керек дейсіз ғой. Иә, ол да бар. Тамаша, жақсы. Үмжан, сен де. Иә, осы ретте бізге хабарландыру келіп түсіпті. Есімі Бейбіт Аманбол. Досым, сені туған күнімен шын жүректен құттықтаймын. Өнерің өрге жүрсін, аяғын талмасын, осылай биік жетістіктерден көріне бер деп достары жіберген екен. Осы ретте Бейбіт Аманболды бізде туған күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Сонымен қатар, қазір осы кісінің туған күніне құттықтау ретінде музыкалық үзілісті қабыл алыңыздар. Я құрметті көрермен, осындай әсем әуеннен кейін біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Естеріңізге сала кетейін, біз тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Сол себепті өздеріңіз құттықтауларыңыз болса, сәлемдеріңіз болса, біздің арнаға хабарлассаңыздар болады. Немесе осында керемет цифрлық Қазақстан робототехникаға байланысты сұрақтарыңыз болса, бізге хабарласыңыздар. Әрі қарай сұхбатымызға ойыссақ, осы ретте сіздердің болашаққа қандай жоспарларыңыз бар? Енді бізде келесі жылы тағы да осы сайыстар өтеді. Қазро, текст, БРО. Жыл сайын бұлардың ережелер өзгеріп отырады. Жаңа сайыс түрлері пайда болады. Сол сайыс түріне байланысты біреуін таңдап, соған қатысып,
іріктеуден өтуге тырысамыз. Жақсы. Керемет. Сәттілік тілейміз. Енді биылғы жыл да сіз үшін сәтті болғандай, иә? Иә. Өткен міне республикалық жарыққа, әне дұрыс айтыппыз, үлкен додаға қатысып, міне ер балалардың арасында, иә, міне біздің кішкентай сіңілдеріміз қатысып, жеңіспен оралып отыр, әрине ол қуантады. Жалпы қыздар, өздеріңіз айтып өтсеңіздер, қай сабақ, қай пәнге деген қызығушылықтарыңыз бар? Қай сабақ, пәнді жақсы көресіздер? Сәрина? Математика, информатика. Математика, информатика. Ал мен өзім? Аха, микрофон. Аха, микрофонға айта ала? Математика. Математика, иә. Жалпы өздері кішкентайынан, иә, Қайрат мырза осы салаға, иә, математикалық бағытқа бет бұрған екен. Иә, бізде ол керек дүние, енді программалау тілін программировать ету үшін сол математика жақын болу керек, құрастыру үшін физика дегенде сол сияқты. Иә, осы ретте бізде видео бар, иә, сол видеоға назар аударса. Иә, біздің меймандарымыздың арнайы бізге түскен видеосы. Енді жалпы бүгінде, шынымен де жаңа айтып өттік, бір ай ғана қалды осы жылдың аяқталуына. Биылғы жылда баршамызға мәлім, ел президенті балалар жылына арналды. Осы ретте өзіңізде ауқымды жұмыстар енді атқарыпсыз. Шынымен де балаларды енді баптап үйретіп, болашағына, жарқын болашағына жол ашып жүрген жандардың бірісіз ғой. Бала кезіндегі хобби болашақта мамандығына айналып жатса, тіптен керемет деп ойлаймыз. Өйткені мамандықты болады ғой, енді оқу бітіріп 4 жыл меңгерген мамандықтан бала кезінен бұл салада өз-өзі машықтаса, ол бір үлкен дәреже деп ойлаймыз. Ал енді бізге берілген уақытта өз мәресіне жақындапты. Осы сәтті пайдалана отыра біздің арнамызды тамашалап отырған көрермендерге таңғы тілек жолдап қойсаңыздар болады. Барша мені танитын туған туыстарым, достарыма, таныстарыма сәлем жолдаймын. Сол еліміз аман, жұртымыз тыныш, еліміз бүтін болсын. Қазақстанымыз жасай берсін. Рахмет көп-көп. Қыздар, сөз кезегі сіздерде. Сәлем жолдасаңыздар болады, тілек білдірсеңіздер болады. Бәріне жақсы күн тілеймін. Рахмет. Рахмет, Амина. Ал, ата-аналарыма сәлем. Бүгінгі күнге сәттілік тілеймін барлығына. Тамаша. Сәрина, Амина, сіздерді тағы бір мәрте құттықтаймыз. Жалпы көңіл күй тамаша ғой. Жеңіспен оралдыңыздар, иә? Сіздерді тағы бір рет құттықтаймыз. Алда осындай жетістіктеріңіз, жеңісті күндеріңіз көп болсын. Осылай ұстазыңыздың, ата-аналарыңыздың сенімін ақтап, тек қана биік белестерді бағындыра беріңіздер. Қайрат мырза, сізге де алғысымызды білдіреміз енді. Тілі оңай емес бұл техниканың, осы ретте қиын ғой енді, шынымен де жаңа да айтып өтсіз. Тіпті қаншалықты, тыңғылықты дайындықтан кейін сол дода үстінде де әртүрлі жағдайлар болып жатады деп. Сіздерге тек қана ақ жол тілейміз. Осы салада оқушыларыңыз биік белестерді бағындырсын, сәттілік серіктеріңіз болсын. Көп рахмет сізге уақытыңызды бөліп, арнамызға келіп, осындай бақытты сәттеріңізбен бөліскендеріңізге. Иә, біздің студиямызға келіп, өте қызықты жаңа тақырыпта тақырып қозғағандарыңызға көп-көп рахмет. Осындай керемет сұхбаттан кейін біздің арнамызда әдеттегідей әсем ән, ән көңілдің ажары, осындай керемет бір әннен шашу шашамыз. Барасың ба киноға, отыра бересің бе үйдана. Жаныңды қинама, маза бермей ғада кеттік киноға, досым. Я, кинода бар әлемнің сыры бар. Я, кинода тарихымның жыры бар. Жұлдыздың мұңы бар, ғашықтың мұңы бар. Көресің, көресің бәрін. Махаббат оянып жадырайды, бәрі көз алдыңа әлем келеді. Голливуд жұлдызы түнде де, күндізі алдыңа кеп сәлем береді. Тыңдайсың ба сөзімді, қадыртып тұрмайсың ба өзіңді.
жүрген о театрға, ақыл қос ақылға, ашып көзіңді, досым. Бір кино, оқылмаған бір кітап. Бір кітап, және тірі бұл кітап. Достарым құнды боп, қасыңа құрбыдап. Келіңдер, келіңдер бәрің. Махаббат боянып жадырайды, бәрі көз алдыңа әлем келеді. Голливуд жұлдызы түнде де, күндізі алдыңа кеп сәлем береді. Қазақ фильм Айманов атындағы Асан әлі Тұңғышбайдың образына көрерменнің таңдайы тағылдады. Соламенден әртес болу үшін Бандерастың жетеме батылдары Ахалменнен дүрістеп сатылады. Кинематографияның батылары солардың ізіменнен бізде келдік. Қазақтың киносына шақырғалы. Махаббат оянып жадырайды, бәрі көз алдыңа әлем келеді. Голливуд жұлдызы түнде де, күндізі алдыңа кеп сәлем береді. Я құрметті көрермендер, біздің хабар әрмен қарай жалғастырады. Біз жұмысын жаңа ғана куә болдым. Далада ақ ұлпа қар жауып тұр екен. Тамаша, енді қысты да сағындық шыны керек. Қысты сағындық, алда кереметте демалыс, мерекелер демалыс күтер, сонымен қатар барлығымыздың асыға, бала кезімізден асыға күтетін жаңа жыл мерекесі. Енді жалпы бірі жаңа қысты жаз. Қысты жаңа жыл үшін күтсе, бірі тамаша осы қыстың атмосферасын күтеді. Өмірші жалпы өзіне қыс мезгілі қалай? Шыны керек қыс мезгілін жақсы көрем. Демалыстар үшін, түрлі мерекелер үшін қыс мезгілі тез өтетін сияқты. Өзінің салқынымен де қызық қой негізі қыс мезгілі. Қыс мезгілі және де жүрекке ерекше жылулық ұялатып, балалық шақты еске түсіреді. Өйткені мұншаны өзің айтып отырсың, сабақтан кейін барлығымыз алаңдағы достарымызбен бірге, үлкен-үлкен ақ қалалары жасайтымыз қолдан, ешқандай суықты байқамай, бір үйден ұрсып кіргізбегенше далада ойнай беретін. Сондықтан балалықтың базары, қыстың қызығы ол тамаша. Ендеше бір еркіне кейін ағылпа қарда міне біртіндеп жауы үстіне бірнеше күннен кейін осы қыстың керемет атмосферасына бөленетін боламыз. Ал ендеше дәл қазір бұған дейін біз кішкентай бүлдіршіндерге балашақты еске ала кішкентай мультфильм. Барша біздің кішкентай көрермендерімізге керемет жаңалық. Бізде қазір мультфильм көрсетеді. Кейін әрі қарай бағдарламамызды жалғастыратын боламыз. 6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Мұнау не қораптар? Қала әкімінің бала көліктер күніне арнаған сыйлықтар ғой. Балалар күні құтты болсын, балам. Батыр көлік болып өз, алтыным. Рахмет, анашым, әкешім. Бүгінде жылдағыдай әкім ағадан сыйлық алатын күн ғой. Алақай!
Сәлем, қалайсың? Кірсеңші. Сәлеметсіз бе, самырық аға? Бүгінгі балалар күні мен құттықтаймын. Рахмет. Қайда жол тарттың, батыр? Әкім ағаның жыл сайынғы сыйлығын алуға орталық көшеге барар жатырмын. Самырық аға, бұл жолы қандай сыйлық болады екен, а? Сыйлық алғанды білесің. Басеке, қайда бара жатырмыз? Бүгінгі балалар күніне орай, әкімнің сыйлығы келе жатыр. Соған... Сұлай ма? Алақай! Эй! Қайда? Қалаға барып, сыйлық алмаймыз ба? Біз ол сыйлықты алмаймыз. Керсінше, сыйлықтардың көзін жоюымыз керек. Кеттік! Сонда, сыйлықтарды қалай жоямыз? Көрші қалашықтан келе жатқан сыйлық толы фураны көпірден өткізбеу керек. Сол үшін көпірдің тіреулерін аралап, сындырып тастаймыз. Фура сыны көпірден өтем деп құлайды. Сосын біздің қалашыққа жете алмайды. Қане, артық сұрақ қоймай тезде. Жақын маңда мен естейтін көлік бар мәкен. Сіз соңында айтарым, бала көліктер бақытты болсын. Сыйлықтар қайда? Жүк арба неге кешігіп жатыр? Білмедім, әкім ұрса. Былай істе. Самырыққа барып, жүк арбаның қайда келе жатқанын біліп келші. Ла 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 ла. О, келгенің қандай жақсы болды, самырық. Балалардың мерекесінің шырқын бұздым ба деп алаңдап тұр едім. Сәлғыны шыдасаң болды, аз қалды. Әкім мырза, сыйлығымыз қайда? Ла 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 ла. Жақсы балалар, сыйлықтарың жақындап қалды. Олай болса, көзімізді жамып, оңға дейін санайық. Он, тоғыз. Самырық жан, тездетіңдерші. Сегіз. Он емес, жүзге дейін санасаңдар да, сыйлық жоқ сендерге. Екі. Жүр, кеттік. Жаңа жоспар ойлап табуымыз керек. Құрметті көрермендер, хабарымызды жалғастырамыз. Жаңа ғана біздің кішкентай көрермендеріңізге арналған суперкөлік мультитоптамасы ұсынылды. Бүгінгі біздің тақырып цифрлық Қазақстан өз жалғасын табуда. Цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы инфрақұрылымды дамытуға, адам капиталын жақсартуға, экономика саласын цифрландыруға және мемлекеттік қызмет жүйесін көрсетуге бағытталады. Цифрлық Қазақстан бағдарламасының 4 негізгі бағыты бар. Біріншісі, ауыл аймақты кең жолақты интернетпен қамтамасыз етіп, еліміздің транзиттік мүмкіндіктерін арттыру. Екінші бағыт бұл экономикалық салаларды, яғни көлік және логистика салаларында
ауыл шаруашылығы, сонымен қатар электронды саудада цифрлы технологияны енгізу. Үшіншісі бұл мемлекеттік органдар жұмысының сапасын арттыру. Төртінші сала бәрімізге белгілі IT мамандарды даярлау, құжаттарды есепке алу, сақтау және медико-психологиялық көмек көрсету бөлімінің салаларында осы IT саланы енгізу болып табылады. Тамаша. Яқында ақпаратына көптенгі рахмет. Осы ретте IT сала демекші, IT саланы маманысыз. Бүгінгі хабарымызды елестету әсте мүмкін емес. Ендеше арнамызға келген мемен таныс бітсе. Қайырлыдан. Қайырлыдан. Сізді студиямызға көргенімізге қуаныштымыз. Таныстыр бітсек, Нұрсипат Төлебай, IT сала маманы. Я, осы цифрлық Қазақстан бағдарламасының төртінші бөлімінде. Жалпы осы ретте IT сала деген ақпараттық қозғалыс, аппараттық қызмет дегенді білдіреді. Өзіңіз айта өтсеңіз, осы салаға қалай келдіңіз? Осы салаға мен негізі медик болайын дегем. Бірақ жерген жоқ мені, сосын мен ойластырымды негізі компьютерға деген қалай айтсам. Ұмтаныңыз, қызығушылығыңыз? Қызығушылығым болған, иә. Сосын кішкене бағдарламалауды бастағаннан кейін ұнап қалды. Сосын кірісе бастадым саған. Неше жаста едіңіз ол кезде? Әлде мектеп жасында болды ма? 15-16 жасында. 15-16 жасында. Сосын болашақ мамандығыңызды осы бағытпен ұштастырдыңыз. Иә, әрине. Қай мамандық бойынша аяқтадыңыз сабақта? Колледжді мен IT бағдарламалаушымын. Қазір университетте оқып жүрмін. Университетте сол саламен әлі жүрмін. Тамаша. Десе де бүгінгі сіз әлі студент болсаңыз да, бұл бағытта жұмыс жасап жүрсіз. Иә. IT мектепте жұмыс істеп жүрмін. Иә, осы жұмысыңыз жайында толығырақ айтып өтсеңіз. Организация моменттерін көбінесе шеше қоямын. Және кішкене балаларға мотивация беремін. Мотивациядан гөрі тағы да мұғалімдерге көмектесіп отырамын. Кезде бір компьютер білмей жөнді істемей қалса, сонда көмектесе қоямын. Өйткені сіз болашақтың кезде компьютердің тілін жақсы білесіз. Әрине. Осы ретте осы компьютерге қызығушылық қалай басталды? Ойын ойнау арқылы ма, әлде бірден осы саланың маманы ретінде көрдіңіз өзіңіз? Негізі маман ретінде, асы ойын ойнаумен. Бірақ өзі отырып жұмыс істегені өзіңіз ұнап қалды ғой негізі. Керемет. Бәрекелді. Сіз бүгінгі таңда енді жұмыстарыңызбен байланыспыз. Өз біліктілігіңізді арттыру мақсатында республика көлемінде тіпті жақын бізге көршілес елдерде де біліктілігіңізді арттырып жүрсіз. Осы бағыт бойынша тоқталып өтсек. Хакатон неше түрлі қалай айтсам. Қосымшалар Хакатон неше түрлі нарға барып отырамын. Стартап проекттерге. Ол негізі менің ойымша қажет, өйткені мүмкін Қазақстан деген үлкен мүмкіндіктер беріп отыр. Соған қатыспасам ол дұрыс емес деп ойлаймын. Осы IT бағытында өткен жарыстарға қатысасыз осы бойынша. Бәрекелді. Сонымен қатар бүгінде IT мектепте жұмыс жасайсыз. Жалпы цифрлық Қазақстан деген елімізге 2019 жылдан бастап, иә, жақсы қадам бастап, аяқ бастап бүгінде көбі осы салаға бет бұруда. Жалпы мектепте жұмыс жасайсыз ғой. Келушілердің саны қалай? Қызығушылық танытатындардың? Прям точно санын айта алмаймын, бірақ адам көп негізі келіп отырады. Өйткені қазір мықты пропаганда жүріп отыр. IT саласы қалай айтсам? Сұранысқа ие, иә? Иә. Жалпы одан қоғам арасында сұранысқа ие, соған қызығушылық танытатын жастар да көп менің білуімше. Сонымен қатар ешкім заманнан қалыс емейді, иә? Заман ырғағымен, заман толқынымен бірге, иә, жүгінді ұнатады. Сондықтан жастар қанша да болсын, жас буын болсын, үлкен жандағы, жастағы жандар болсын, бәрі де үйренуге тырысады. Әрине, өйткені IT саласына кіру шегі негізі кішкентай. Адам, қалай айтсам, любой возрастта кіре бере алады сол. Ешқандай шектеу жоқ дейсіз. Иә, шектеу жоқ. Ал сіздерде қалай? Ең үлкен жас есіңізде ме? Ең үлкен жас IT мектепте 59-60 жаста болған. Солай ма? Иә. Осы ретте айтып. Не қызық?
Айта өтсем, я жалпы компьютер қазір барлығына керек қой. Кейбір адамдарда осы компьютерді еріктілікті деңгейде білмегендіктен бір қиындықтар туындай. Сол ретте сіздер соны үйретумен де айналысасыздар, жалпы негізгі бастамасын үйрету сияқты. Әрине. Квалификацияларын көтеру үшін. Өйткені қазір көбінесе, мысалы, біздің балаларымызды алсақ та, заводтардың көбісі автоматизацияға көшіп жатыр. Сондықтан анда специалистер керек, менің ойымша. Осы саланы жақсы меңгерген? Иә, әрине. Жақсы. Ал ұстаздары сіздермен қатар мұғалімдер жұмыс атқарады. Немесе сіздер сияқты осы кәсіби біліктілігін арттырып алған. Негіз қазір былай ғой, енді шыны керек заман ағымына сай, бұны да айтып өткен жөн, курстар бар жақсы, курстарды жақсылап меңгеріп алады да, сол бағыт бойынша жұмыс жасайды. Дәл солай жұмыс істейді ғой негізі адам. Иә. Қазір кейбір жандар болады ғой мысалы, иә. Бұрынғы дәстүрмен қалыптасқан, дипломды алғанша ешқайда мысалы бет бұрмай, ал бүгінгі заманның нақты фишкасы деп айтуға болады. Осы курстар арқылы жылдам уақытта сапалы білім ала алады. Ең бастысы ниеті болса болды. Иә, әрине. Өйткені IT маманы болғың келсе, негізі өзің үйренген дұрыс болады, өйткені IT саласы тез өзгереді. Жыл сайын деуге болмайды, ай сайын деуге болады. Оның скорость быстро очень. Осы ретте барша көрермендерге қызық болады деп ойлаймын. Осы саланы игергісі келетін жастар да көп, барша ата-аналарға да лайфхак болсын. IT саласын таңдаудың бір жақсы тұстарын айтсаңыз, егер осы салада таңдасаңыздар, осындай бір жұмыстар атқара аласыздар. Жалпы бұл сұранысқа ие мамандық қой. Негізі? Иә, кімнің ретінде ғой. Тек қана кешірім сұраймын, сөзіңізді бөлдім, толықтырып өтейін деп едім. Көп ойлады, иә, осы информатика айтқанда тек қана информатика пәні мұғалімі, сол осы тығыз деп ойлайды да, жол. Өзіңіз айтып, қандай мүмкіндіктер береді адамға? Негізі, үлкен мүмкіндіктер береді, өйткені қазір қайтып айтып кетсем, түгел автоматизацияға көшіп жатыр. Иә. Барша жұмыс мысалы, қандай мамандықтарды айтсам, дәрігерлердің өздері сол мысалы, операцияны лазермен жасайды қазіргі кезде. Оның түгелі программа компьютер арқылы. Тіс дәрігерлер жайлы айта кетсек, мысалы, тістердің модельдерін жасау үшін оның түгелі компьютермен жасалатын нәрсе. Қайттан заводқа көшсек, мысалы, анда түгелі станоктардың, түгелі ЧПУ станоктардың түгелі компьютермен жасалады негізі. Мысалы, өзіміздің сайттарымызға көшсек, оның түгелі бағдарламалаушы жасайды ғой негізі, былай қарасаң. Мүмкіндіктер көп негізі. Иә, дұрыс айтасыз, өте келісеміз. Сонымен қатар жаңа айтып өткендей, бүгінгі таңда адамдарды, қызметкерлерді қағаз бастықтан алшақтатып, барлығы да электронды түрде ауысып жатыр, иә? Иә. Құжаттардың өзі істейік, иә? Иә, сізге толық келісеміз, жақсы. Ал өзіңіз сіз бір жұмысты атқарарда қанша уақытыңыз кетеді шамамен? Бір жоба бастағанда ма? Негізі көп уақыт кетуі мүмкін. Өйткені жаңа фичаларды қосып жатқаннан кейін, жаңа мүмкіндіктер, функционалдар қосып жатқаннан ол негізі бітпейтін жұмыс. Істей бересің, оның аяғы болмауы да мүмкін. Өйткені, мысалы, обновлениялар шығып отырады ғой, мысалы, Инстаграм примерға болады. Ол әлі аяқталмаған проект, оған жаңа функционал қосып отырып. Иә, әрине. Уақыт өте келе, мысалы, замана қалып қоймау үшін олар өзгере береді. Тұтынушының сұраныстарын толықтыру үшін, қанағаттандыру үшін, осы ретте жобалар деп жатсыз, жалпы өзіңіздің қандай жобаларыңыз бар? Қазіргі кезде мен искусственный интеллект жасай бастадым. Ол көз көрмейтін адамдарға, мысалы, қалай айтсам, люди с ограниченными возможностями, в принципе, оларға деген компьютермен қолдана алу үшін оларға голосовой ассистент жасадым. Мысалы, олардың сұраныстары бойынша компьютер өзі жұмыс істей бастайды. Дауыс арқылы. Сондай проект жасай бастады. Бүгінде қалай жүріп жатыр процесс? Жұмыс жүйесі? Асық уақытым болғанда істеп отырамын. Иә, дұрыс айтасыз. Өйткені коммерциялық проект емес ол. Уақытым болып тұрғанда иә жасап отырамын. Және де тыңғылықты жұмыс талап етеді иә бұл ретте. Иә, көп уақыт кетіреді, өйткені кей кезде мысалы білімім де жетпей қалады. Өйткені қайта айта кетсем, IT саласы тез өзгеріп отыр. Иә.
қалмау керек тұқын ез. Ал өзіңіз яға мәселен, енді бұл жұмыста енді шыны керек шабытта қажет болатын шығар. Өзіңіз шабытыңыз оянғанда жұмысыңыз осы жасайсыз ба, немесе? Дисциплина керек. Дисциплина керек. Әрине, өйткені шабытты тосып отырсаңыз, жұмыс істей алмай қаласыз. Жақсы, келісеміз. Рахмет. Я осы ретте сіз мысалы IT маманысыз, білімізді әртүрлі салада, әртүрлі жақта дамытып жатыр екенсіз. Осы сала бойынша сіздің басқа жақтарда, мысалы басқа мемлекеттерде өзіңіздің достарыңыз бар ма? Жаңағындай жоба жасағандай хабарласып кеңес сұрай қоятындай. Негізі шыны керек аса жоқ, өйткені мен бәсекелесіз. Иә, өзім үйренгенмін ғой. Я шыны керек осындай IT саласында жұмыс жасайтын адамдар көбінесе көп сөйлемейтін, тек қана компьютерді тік-тік-тік істей қояды бәрін тез-тез. Ал біз гуманитар бағытында оқығаннан кейін біз көп сөйлеп, аз істейміз деген сияқты. Жоқ, негізі IT маманы болу үшін негізі екі түрге бөлінеді. Soft skill, hard skill деген нәрселер бар. Ол сөйлеу білу керек те, өйткені неше түрлі коммерцияға көшіп жатырмыз, иә. И өзінің бағдарламалауды білу керек. Анда адамға байланысты болады. Иә, осы ретте сіздің жоба жасап жатырмыз дедіңіз, иә, жаңағы мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған, иә. Сол ретте осындай бір жобаларды біреуден жаңағы көшіріп алсам, мысалы шетелдік бағдарламаға сүйене отырып деген сияқты, әлде өзіңіз бір авторлық жоба ма? Авторлық. Шыны керек, мен сол проектті өзім компьютерде бір примитивті жұмыстар істемеу үшін елінгеннен негізі жасай бастағам. Сосын ойлана бастадым, адамдарға да көмектесуге болады ғой деген сияқты. Дұрыс айтасыз. Ерекше шоумен келіпсіз, иә? Иә. Жақсы. Жалпы өзіңіз таңертең нешеде тұрасыз? Айтыңызшы, біздің таңғы хабар болған соң осы сұрақтарымызды қойып отыра бересіз. Бір 6-7 мың кездерін. 6-7 ертең ерте тұрады екенсіз. Таңды күнде сәтті өткізу үшін таңертең музыка қосасыз ба, немесе таңғы жаттығу жасайсыз ба, немесе таңғы ас таңертең дейді ғой, міндетті түрде таңғы ас ішесіз бе? 5 рет намаз жасағаннан кейін таңғы намазын жасаймын, сосын одан кейін тренировка. Спортпен, иә, тамаша. Ендеше біз бүгінгі хабарымызды Әсем әнімен әрлесек, рұқсат болса. Құрметті көрермендер, біз Әсем әнге кезек берейік, кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Ойламау дүрікте, бөппе, қара бері, ау, мұнда
міне бол сөздерімнен бөлек көздерімде Барыне боям көңіл күйіне мүлде жетпейт сөзім сондықтан да Жаңа күн бағдарламасы осында керемет бейнебаяннан кейін өз жұмысын әрі қарта жалғастырады. Бүгінгі бізде тақырып цифрлық Қазақстан деп аталады. Жалпы бүгін дәл қазір біздің студиямызда IT сала маманы Нұрсипат келіп жайғасты, иә. Осы ретте айта өтсеңіз, жалпы IT саласында даму үшін қандай жұмыстар жасау қажет? Оқу керек. Күн үнемі істеу керек. Теория, практика негізі. Қатар алып жүру керек. Иә, әрине. Теориясыз практиканы жасалмай қаласын, ол рас. Бір жұмада бір 40-50 сағатты кетіру керек. Жақсы маман болып шығу үшін. Адам негізі өсетші болу керек қой, отыра алатын. Бір орында еткені көп уақыт кетеді. Сабыр жетіп болу керек, сабырлы адам болу керек. Еткені бір проекті бастағаннан кейін сен шыдамауыңды мүмкін. Нәресін жеткенге дейін. Е. Ұсақ жұмыстар көп еді, детальдар деп аталады ғой жалпы. Иә, негізі жұмыстар көп сондай. Жалпы енді бүгінгі таңда сіздерден үлгі алып, сіздердің іздеріңізді басатын жастардың саны көп деп ойлаймын. Сіздердің мектепке жас оқушылар келе ме? Жас оқушылар біз негізі 14 жасынан аламыз. Қабылдайсыздар, иә? 14 жасынан и любой возраст. Иә, өйткені көбінесе балалар аса ойлай қоймайды. Бір 6-7 жасында ойлай қоймайды сондай бағдарламалаушы боламын деп. Оларға негізі ойнау деген ғой көбінесе. Кішкене асылдың адамдарға 14 жасында уже есі кіретін адам балаға мысалы. Содан олар уже таңдауға болады оларға. Иә, осы ретте жалпы ақпарат саласы, IT саласы, мұғалім сияқты ғой, көп салалы. Мысалы, сіз жаңа айтып өттіңіз, иә, осы техника тілін білу медицинада керек, заводта керек, сонымен қатар жай ғана қай тіпті күнделікті өмірдің өзіне, иә, әрине. Мысалы, докстанция бір Алиса, иә, мысалы. Соны үйде қосып қойып, ұмызын жасап қоюға болады мысалы. Оны бірі білсе, бірі білмейді. Мысалы, сіз біліп отырсыз, біз мысалы одан алшақтарымыз, айт күні. Мысалы, мен келмегенсің. Жалпы осы ретте жаңағы бізде робототехника пәнінің мұғалімі келді, иә. Түрлі салада дамытуға болады. Осы ретте киберспорт дегенде осы IT саласына қатысты бір ойын түрі бар, иә, қателеспесем. Сол ретінде көрермендерге түсіндіріп айта өтсеңіз. Қазақстанда қазір негізі жақсы дамып жатыр сол сала. Киберспорт дегенде бізде IT мектепте ол Counter-Strike Global Offensive и Dota 2 ойындарында болды. Так, там не айта кетсем. Оның выигрышы болды, да? Жеңісі. Бірінші орынға 500 мың теңге берілді, екінші орынға 250 мың, үшінші орынға 150 мың теңге берілді. Шаралары жасалған, иә, бұл бағыт бойынша жақсы. Ал енді жаңа айтып өткендей, сіздің жұмысыңыз жайында айтып өтсек, мысалы, біздің бір көрермен, иә, бәлкім өзіне біздің бүгінгі хабарымызды көріп отырып, осы бағыт бойынша білім алғысы келсе, ол кісілер қанша уақыт білім алады? Шыны керек адамға байланысты. Қалай информация алады? Нешелік уақыты жоқ па? Бірде бір 3 ай көлемінде, 1 ай дегенде, немесе үйреніп алғанша барып қатыса беруге бола ма? Айтым деп жарайды. Иә, иә. Негізі 2 айдан басталады курстар. И 1 жылға дейін сол оқи алады. Ол әртүрлі деңгейлеріне байланысты, иә? Әртүрлі курстарға байланысты негізі. Қандай курстар таңдап алады? Бізде курстар негізі өзгеріп отырады. Мен жаңа өзіңіз айтқандай, IT саласы қатты дамып келе жатыр. Сондықтан өзгерістер де көп болады, иә? Әрине. Ол мысалы математика сияқты емес. Қатып қалғандар несі бар, иә? Біздің бір
правила деп айтар ғой, олай емес. Солай емес, константа емес, ол өзгеріп отырады күнде-күнде. Өйткені жаңа-жаңа нәрселер шығып отыр. Я осы ретте өз жоспарыңызды айтып өтсеңіз, жалпы күнде өзгеріске ұшырайды екен, сіздің де жоспарыңыз сондай бір өзгерістерден тұра ма? Жоқ, әрине, негізі қайта айта кетсем, дисциплина деген нәрсе бар, иә. Сол нәрсе, жаңа нәрселерді үйрену деген мысалы адам. Негізі пландар күнде-күнде план құрам. Немен істейтінді, қалай істейтінді деген сияқты. Жоспармен жүрсіз. Иә, жоспармен жүрсіз. Тамаша. Мен шын айтыңызшы, енді қазіргі таңда енді уақыт деген қолға ұсталынбайтын бір зымырап өтіп жатқан заман ғой, сондықтан әр мысалы біздің жастық кезеңіміз, иә, балалық шағымыз барлығы да ұтымды пайдалана білу керек, иә. Әрине. Сол жастық шақта мысалы барлық жаңа айтып өткендей тиімді жақтар меңгеріп алса, болашақта өз жемісін береді ғой. Әрине. Кейбір жандар болады, сәл адасып, уақытты өткізіп алып, уақыттан бір ұтылып қалатын сәттері. Бірақ енді сіздің сұхбатыңызды тыңдай келе, сіз нақты жоспар бойынша жұмыс атқарасыз, сол кезде барлығы да тиімді түрде, ешқандай енді былайша айтқан кезде форс-мажор сәттері болмаса, барлығы да жоспарлы түрде өтеді, иә. Жақсы. Негізі біреу жастар мысалы өз уақытын үнемдемейді негізі. Дұрыс қолдана алмайды өз уақытымен. Бірақ менің ойымша ол қателік емес. Өйткені қалай айтсам, в любом случае олар естері келеді ғой бәрібір. Сосын ойластыра бастайды. Осы бір сол уақыттың да өзінің бір берері бар, үйрететіні бар деген сияқты, иә. Осы жерде дисциплина деп жатырсыз, тәртіп деп жатырсыз. Бауыржан Момышұлы айтады ғой, тәртіпке бағынған құл болмайды, иә. Өзіне деген, өзіңді жақсарту деген жолда тәртіп бұл ең басты шарт деп сіз аса өте жақсы айтып отырсыз деп ойлаймын. Осы ретте сіз болашақта өзіңізді мұғалім ретінде көресіз бе, әлде мүлдем басқа салада көресіз бе? IT мамандық болып, маманды болып көремін негізі. Осы сала жүрегіңізге жақын. Иә. Енді айтады ғой, жігітке жеті өнерді аз деп, сегіз қырлы бір сырлы азамат екеніңізді білеміз. Өнерге де жақынсыз. Ән айтасыз, шығармашылығыңызда қандай жаңалықтар болып жатыр? Қазір тыныштық негізі. Аса жаза қоймаймын, өйткені басым проекттермен сол жайлы ойластырып жүрмін негізі көбінесе. Өзіңізге жалпы басшылыққа кезде шаршаған кезде гитараңызды қолға алып, иә, әсем әнін шертіп жүрсіз, бірақ бүгінде бұл салаға пауза қойдыңыз. Иә. Өйткені қазір өзімнің салам бойынша қозғалу керек деп ойлаймын. IT саласында, өйткені тағы да айта кетсек, қалып қоюға болады. Иә, заман ағымынан қалмау керек. Сонымен қатар жеке тұлға болу үшін болашақта бүгіннен бастап нақты жұмыс жасау керек. Әрине. Жақсы, көп рахмет. Бізде бұл тек қана IT бағытында ғана емес, және мотивациялық, психологиялық бағыттарда бір таңғы бір арнамыздың көрермендеріне бір таңғы мотивация, психологиялық бағыттан да бір әсерді сұхбат, әңгіме болды деген сенімдеміз. Иә, дұрыс айтасыз. Осы ретте ешқандай нәрсе оңай жолмен келмейді. Үнемі ізденісте болу қажет, үнемі даму бағытында болу керек. Сонда ғана біз өз өмірімізді қызықты, мәнді, сәнді өткізе аламыз, иә. Нұрсипат, сізге көп-көп рахмет, бізге осындай ерекше сұхбат бергеніңіз үшін, өз жұмысыңызбен, өз жетістіктеріңізбен бөліскеніңіз үшін. Енді біздің барша көрермендерге таңғы тілек лебізіңізді жолдасаңыз болады. Бақытты болыңдар. Енді аса білмеймін не айтатын. Бақытты болсын. Иә, дұрыс айтасың. Бәріміз бақытты болайық. Иә, Нұрсипат, жаңа өзіміз енді сұхбатымызда енді белгілі ғой, әрбір жанмен сұхбат құра келе, әр жанды мысалы ішкі дүниесімен де танысамыз, білеміз. Сондай тығыз график уақытыңызға қарамастан, алтындай уақытыңызды бөліп, бүгінгі тақырыбымызға арқау болып, шынымен де барлығы сыртынан қарағанда оңай сияқты, жеңіл сияқты, бірақ өз көзімен көрген кезде, жұмыс жасаған кезде ғана қыр-сыры меңгересің толықтай. Бірақ айтады, көз қорқақ, қол батыр деп, әр саланы көру керек, меңгеру керек, жаңа өзіңіз айтқандай, жоқ, бұл қиын екен, жыл болып мен кемес дегендей алыстатпай, ол саланы меңгеру үшін барынша күш жұмсау керек. Сондықтан сізге көптен көп рахмет. Сізге де рахмет. Иә, арнамызға келіп сұхбат бергеніңізге, алдағы жобаларыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет. Арман мақсаттарыңыз орындалсын. Көп рахмет. Иә, осындай керемет нотада бізде қазір музыкалық сәлем, содан кейін бағдарламамызды әрі қарай жалғастыратын боламыз. Ертіс арнасы қосыл болсын.
Қозғама жүрек жарасын, дәрісін қайдан табасын. Дердіме дауа сен ғана, жағасын жанға жағасын. Жолықсақ күнде де түнде де, жүрегің ерімес мұз бане. Жанымды мұншане, мұншане, қинадың сен неге, сен неге. Көрермен, хабарымызды жалғастырамыз. Мұшан, жалпы енді өзің бүгінгі хабар аясында білдік, IT сала, сонымен қатар робототехника, бірақ оның барлығының түйіні ол бізде цифрлық Қазақстанның қарқынды дамуы. Бүгінде шыны керек, цифрлық Қазақстан солай өте тамаша, жоғары нотада бір үлкен сапамен дамып келе жатқан жұмыстардың, жобалардың бірі деп білеміз. 2019 жылдан бастап қарқын алды елімізде. Кенші уақытта интернет, ұялы байланыс желісімен бүгінгі таңда сонау алыстағы ауыл аймақтарда да енді қолданысқа беріліп жатыр. Әрине, ол әрбір жаңа жұмысын жеңілдетуге. Сонымен қатар, мысалы, шыны керек айту керек, иә, қаладағы балаларға көптеген жағдайлар жасалған. Олар әртүрлі курстарға барады, жаңа өзімізде куә болдық, робототехника болсын. Сонымен қатар, үйірмелер, олар үшін мысалы, бос уақытын қамтиды, сонымен қатар, қызығушылықтарын өрбітеді. Ал ауылдағы балаларға шыны керек ондай жағдайлар көптеп жасалмаған. Десе де, бүгінгі таңда мәдениет орталықтарында, мектептерде домбыра кабинеттері, жаңағыдай робототехника деген кабинеттерде өз жұмысын бастады. Ал
адам деген әртүрлі, бала деген әртүрлі. Кім қандай ой екенін білмейміз, иә. Ал осы ретте YouTube желісі арқылы көптеген оқуларды үйреніп біліп меңгеріп алуға болады. Тіптен әртүрлі саланда меңгеруге болады YouTube желісі арқылы. Мәселен, біздің эфирімізге көптеген жандар, өнерлі жастар арнамызға келеді. Домбыра тартқан, гитара болсын, түрлі аспапты меңгерген, тіпті тілдерді жан-жақты меңгерген. Сұрақ қойғанда, қайдан, кім үйретті, қай мектепке бардың десем, интернет желісі арқылы, YouTube арқылы үйреніп меңгеріп алдық дейді. Осы ретте, сонау Шалғайдағы ауылдағы балаларда бұл YouTube арқылы өзінің қызығушылығын үйрене алады. Мәселен, тілі болсын, өйткені бүгінгі таңда YouTube-тағы курстар бар көптеген, тіпті би болсын, биді де қазір көптеген жасар. Кеше біз сұхбатымыз берген жандарда келді ғой, қосып қоямыз видео, сол жерде үйренеміз деп. Осы ретте бұл әр жан үшін, елдің дамуы үшін, біздің халықтың дамуы үшін өте бір жақсы тиімді жасалып жатқан жоба деп нық басып айта аламыз. Дұрыс айтасыз, ең бастысы ізденіс, қазіргі таңда барлық мүмкіндік жасалған. Осы цифрлық Қазақстанның бағдарламасының аясында жаңағы бірінші бағыт ол ауыл аудандарға интернет байланыс, яғни әлеуметтік байланысты қосылып берген болатын. Соның нәтижесінде қазір бүкіл барлық Қазақстан бойынша барлық аумақтарда интернет бар деп айта аламыз. Сол арқылы олар өздерінің қай бағытта дамысы келсе, соны әлеуметтік желілерден тауып, сол арқылы жұмыс жасап, кейін сол салада маман болуға болады. Ең бастысы бұл алға қойған мақсат, сонымен қатар үнемі ізденіс үстінде болу. Десе де бұл жоба әлі де, кейбір ауылдық аймақтарға жете қойған жоқ. Десе де бүгінгі таңда бұл тараптағы жұмыстар өз мәресіне жетсе екен деп ниет білдіреміз. Өйткені бүгінгі заман сондай, заман ағымы, заман толқынынан қалыс қалмау үшін бізде жан жақты болу керекпіз. Ақпарат айдынында десе де бұл жаңағы бір-біріне жылдам тез уақыт аралығында ақпарат алмасу, сол үшін де бізге интернет желісі тіптен қажет. Осы цифрлық Қазақстанның ең осы алғышарттарының бірі Шалғай ауылдардағы жандарға интернет желісімен қамту. Өйткені шыны керек көптеген жағдайларда біз білмей жатсақ, айтамыз ғой енді, интернеттен қараймыз, оны жасыруға болмайды. Сондықтан барлығы да бірдей мүмкіндікке ие болсын деген ниеттеміз. Осы ретте ата-аналар тарапынан да бір қарсылық туындайды, жалпы балам үнемі телефонда отырады деп. Бірақ әр нәрсенің бір жақсы жаман, жақсы жағы болады, және де жаман жағы болады. Мүмкіндігінше осы мүмкіндікті біз барынша жақсы жағынан қолданып, өзімізге керек ақпаратты алу арқылы өзімізді дамытқанымыз жөн болады, мүмкін? Уақытымызды тиімді пайдаланып, өзімізге қажет ақпарат, қажет жағдайда ғана қолдансақ, барлығын да дұрыс шешімде қабылдауға болады. Ал енді Үмітжан, сен өзің бүгін біздің көрермендерімізге қандай сюжет дайындадың? Осы ретте айта өтейін, цифрлық Қазақстан бізде енді ғана дамып келе жатса, шет елдерде бұл процесс әлде қайда бұрын басталған. Сондағы жаңа бірінші бізге келген қонақтар робототехника өз жұмыстарын көрсетіп жатыр. Сондай бір робот жасайтын, жалпы роботтардың шығу тегі, робототехника қашан пайда болғаны жайында сюжет дайындаған болатын. Құрметті көрермендер, өте қызықты ақпараттарға толы сюжет. Онда бірге тамашалайық. Үмітжан сюжетті бірге көрейік. Робот сөзі алғашы чех авторы Карел Чепаканың пьесасында кездесті. Пьеса фабрика жұмысының ешқандай адамның қатысуынсыз өздігінен жұмыс істейтіні туралы сөз қозғайды. Бұл қойылым 1920 жылы жарық көрді. Тілдік жүйесіне байланысты орыстың работа сөзімен робот сөзі бір түпірлес сөздер. 1927 жылы Нью-Йорк қаласында америкалық инженер Уэксли дүниежүзілік көрмеде өзі қарастырып шыққан алғашқы роботты көрсетті. Инженер Уэкслидің роботының жұмыс істеу мүмкіндіктері аз болды. Ол тек қарапайым ғана қимылдарды орындайтын. Seiko Epson деп аталатын жапондық компания дүниедегі ең кішкентай роботты құрастырды. Роботтың салмағы небәрі 1,5 килограмм, ал ұзындығы 1 сантиметр. 1950 жылы өнері өрге жүзген Леонардо да Винчидің жазбалары табылған болатын. Ол жазбаларда адам тектес роботтың сызбалары болған. Ұлы суретші, ғалым, сәулетші, жазушы, өнертапқыш Леонардо да Винчидің 15-ші ғасырда өмір сүргенін ескерсек, роботтың алғашқы сызбасының парақ беттеріне сол ғасырда түскендігін білу
білуге болады. Оның сызба нұсқаларына байланысты зерттеуші Марио Тадей толықтай түсіндірме беріп, Леонардо да Винчис Роботс деген кітап басып шығарды. Америкалық ғалым және жазушы Айзек Азимов робот әлемінің негізгі үш заңнамасын жасады. Айзектің кітабына негізделген «Мен роботпын» атты фильмде түсірілген. Картина үстіміздегі 2014 жылы Уилл Смиттің басты рөлде сомдауымен түсіріліп шықты. Роботқа қойылатын арнайы талаптар сонымен қатар заңдар да бар. Бірінші заң – роботтың адамға зақым келтірмеуі керек. Екінші заң – робот адамның бұйрықтарын тек бірінші заңға қарсы келмеген кезде ғана орындауға міндетті. Үшінші заң – робот өзінің амандығын бірінші және екінші заңдарға қарама-қарсы келмеген кезде ғана ойлауы керек. Қазіргі жаһандану дәуірінде Жапония халқы робототехнология жөнінен әлемде көш бастап тұр. Тіпті Жапонияның кез келген компаниясында кемінде 4-5 роботтан болады екен. Осыдан 10 шақты жылдар бұрын роботтардың іс-әрекеті шектелген десеңіз, қазіргі күндегі робот сабақ оқытады, ас даярлайды және де әртүрлі музыкалық аспаптарда ойнай алады. Ал енді болашақтың роботтары мамандардың айтуынша үй шаруаларына көмектесіп, адамдарға әрқандай тақырыптар бойынша кеңестер бере аладымыз. Жыл сайын Жапонияда инновациялық технологиялардың дамуына байланысты дәстүрлі көрмелер ұйымдастырылады. Шыны керек, робот жасау ісін айта қалсақ, ең алдымен күншығыс елдері ойға түседі. Бұл тұрғыда жапондықтар, қытайлықтар, корейліктер адам таңғаларлық роботтар жасауда алдарына жан салмауда. Мысалы, жақында Қытайдың мемлекеттік Синхуа ақпараттық агенттігі әлемде тұңғыш рет жаңалықтар жүргізетін роботты ұсынды. Бұл жөнінде аталған агенттік хабарлады. Оның түр-әлпеті, мінез-құлқы адамды айнытпай салады. Жасанды интеллект арқасында ол тірі әріптестерінен үлгі алып, дами алады екен. Виртуал жүргізушінің дебюті 7 қарашада Чжэцзян провинциясындағы интернет бойынша дүниежүзілік конференцияда өтіпті. Келесі күні ол ресми түрде жұмысына кіріскен. Агенттік мәліметінше, дәл осындай екі диктор болады екен. Олардың бірі ағылшын тілінде жаңалықтар оқыса, екіншісі қытай тілінде жаңалықтар жүргізеді екен. Синтезделген дауыспен қатарласатын осындай роботтар арқылы агенттік телеарнаға, сайттың және ұялы құрылғыларға жаңалықтарын жылдам дайындай алатын көрінеді. Синхуа өкілдері бұл технологияның мән-жайын әлі ұсынбаған, алайда жаңа роботтардың тәулігіне 24 сағат бойы жұмыс істей алатыны хабарланып отыр. Бұл дегеніміз қазірдің өзінен жасанды интеллект адам орнының басы алады деген сөз. Жақын болашақта адамдарға қарағанда жұмысты арзанырақ, жинақы және нық орындайтын қол темірлер қатары көбеймек. Яки кемел келешекте роботтардың рөлі ерекше болмақ. Робототехника дамыған елдер тізбегінде АҚШ, Германия, Ұлыбритания мемлекеттері де бар. Бұл елдердің де робот жасау ісіне қосқан үлестері мол. Ал аталмыш сала Қазақстанда енді қарқын алып келеді. Алдыңғы мемлекеттерден әлдеқайда артта қалсақ та, жаңа салаға ерекше ден қойылуда. Қазақ баласының да жасанды интеллект жасауға деген құлшынысы ерекше. Робототехника бойынша әлемде елдермен иық теңескенде мұның ел үшін септігі зор болмақ. Иә, шынымен де роботтар жайлы көптеген қызықты ақпараттарға куә болдық. Рас, шынымен де біздің көршілес елдерде, шетелдерде бұл бағыт әлде қашан қарыштап дамып кеткен. Десе де бүгінгі таңда біздің жаңа көргендей мектеп жасындағы оқушылардан бастап қызығушылық білдіріп жатқан жастардың да саны қарқынды. Сонымен қатар бұл жаңа бізге робот алып келді ғой, оның өзіндік бұл таңғы жаттығу жасаған өзінде бір ерекше қимылдарын көрсетті. Ал бүгінде жаңа айтып жатыр ғой, тіпті диктор болады, диктор тамақ та жасайды робот деп, өзінің бір қырлы сырлары болады. Иә, заманның түлкі болса тазы болып шап дегеннің кейпі осы болды деп ойлаймын. Себебі робот барлық жұмысты жасайтын болса, адамдарға да жұмыс істеудің қажеті болмай қалады. Бірақ ондай өмір әзірше біздің Қазақстанға жақын емес деп ойлаймын. Бірақ жаңа ғана куә болдық, иә, бізде робототехника саласының маманы келіп оқушылармен роботын көрсетті. Демек ол күнде біздің басымызға түседі, иә. Иә, ол күнде біз үшін алыс емес. Иә, жас ұрпақ, бүгінгі ұрпақ ол мүлдем басқаша ойлайды. Тіптен бүгінгі күннің өзінде жаңа қарап отырсақ, біз деген дәстүрлі білімнен, дәстүрлі бағыт бойынша білім алсақ, ол балалар дегенің білімнен қатар өздерін басқа да салада машықтап үйретіп жүр. Сондықтан да осындай роботтарды жасап шығарып жатса, бір күні бір мектеп оқушы оған таңғаларлық жағдай емес.
Я құрметті көрермендер, бүгінгі біздің тақырып цифрлық Қазақстан аясында өрбіді. Осы ретте жас мамандардың жұмыстары, жас оқушылардың жұмыстары жайлы, және сол бағыт бойынша тек қана жұмыс жасап қоймай, республика көлемінде бақ сынап, жеңіспен оралғандар жайында айтып өттік. Сонымен қатар жаңағы кішкентай ғана Амина мен Зарина республикалық көлемде өткен додада бақ сынап, ер азаматтар ішіндегі нәзік жандылар осы біздің жерлестеріміз екен десе де, бірінші орынды хан жағасына байлап қатқан. Я дұрыс айтасыз, жалпы сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалан деп бабай атамыз айтты ғой. Осы ретте біз мемлекетімізден не аламыз емес, не береміз деп өмірлік ұстаным ұстансақ, болашақта біздің Қазақстанның, цифрлық Қазақстанның деңгейі биік тұрмақ. Иә. Бүгінгі жастар еліміздің кемел болашағы. Ендеше осы сәттен бастап еліміз ішінде бір пайдамыз тисін деген ниетпен жұмыс атқарсақ, Үмітжан айтпақшы, еліміздің болашағы жарқын болатынына да біз нық сенеміз. Құрметті көрермен, осы ретте біздің бүгінгі хабарымызда өз мәресіне жетті. Ертеңге дейін қоштасамыз. Қош, сау болыңыздар. Сау болыңыздар.